Ассалаумағалейкум жігіттер. Мынау механика. Мынау спидометр істемей қалатын болса, кейде тоқтап қалады спидометр. Жүрмей қалады. Ол жүрмеген кезде мынау тахометрдің 2,5-мыңнан аспайды оборот. Кейін мына бензин датчик ойнайды. Кейін скоростан шығарсаң өшіп қала беретін болады. Кейде мына чек жанады, кейде жанбайды бұл чек. Мынау істемей қалған кезде да. Соның шешімі мынау екен, жігіттер. Капотты ашасын. Мынау гранаттың түбіне бітеп қарасаң, қай жақтан барамыз? Мынау датчик кіріп тұру көрдіңдер ма? Мына датчик. Сол датчик 10 болтпен шешесіңдер. Қазір қолдары ма? Мына жігіттер, мынаны 10 болтпен шешесіңдер. Мына 10 болтты. Мына штекердің жанында андай клипсий бар. Клипсийді отвертканы салып, ашып жібересіңдер да шешіп аласыңдар. Мынандай клипсий бар, мынандай. Мына тартып шығарып аласыңдар ар жақтан. Сөйтесіңдер де бір карп аласыңдар. Карппен жақсылап өфіріп шашып жуасыңдар да карппен. Сөйтесіңдер де қайттан салсаңдар орнына болды. Спидометр істеп кетеді, жүріп кете береді. Ешкімнің іс жаққа, диагностикаға, басқа жерге жүгіріп барудың қажеті жоқ, жігіттер.